теңсіздіктер жүйесінің ең кіші оң және ең үлкен теріс бүтін ә, болатын шешімдердің қосындысы дейді жауаппен тексеру нереально сондықтан бір ғана вариант бар ол шығару кеттік и бұл жерде ерекшелік қараңыздар мынау қандайе нелер біріктірулер екеуі де біріктіру арқылы шығарылады біріктіру дегеніміз не жүйе дегеніміз не екенін түсінбесеңіздер менің тегін сабағым бар ютубта модульдік теңстіктер деген соны қарап алсаңыздар болады кеттік жоғарыда не болып жатыр жоғарыда x үлкен 1-ден, x күшінемес еттен, минус 1-ден. Так, астында x минус 1, Асында, x -1 үлкен 3-ден, x минус 1 кіші минус 3-ден. Так, мәне кетті. Оз ектеуін, сосын жиеге салымыз. Ал, бірік түрі дегеніміз не? Бірік түрі дегеніміз, бір сызықтың бойына жазылады. Жауаптары бірге. Яғни, не дейті? Ну, бірден үлкен дейді. И минус 1-ден күші бұл не мынаның жауабы мәнің, мұнаның мынаның жауабы мұнандай болды енді астындағы жауапты табу үшін бірінші мынаны реттеп алайық бұл x үлкен 4-тен, x кіші минус 2-ден жатыр астында көріп тұрсыздар иә енді астындағысын сызамыз әкеліп так не дейді ол 4-тен үлкен дейді и минус 2-ден кіші дейді міне сонымен қиысқан жерлер не болды көріп тұрсыздар иә минус шексіздіктен минус 2-ге дейін қиылысып жатыр и 4-тен плюс шексіздікке дейін қиылысып жатыр енді бізге айтады ең кіші 10. ең кіші оң және ең үлкен теріс түсіндіңіздер ма сұрақты ең кіші оң ә, бүтін шешімін айтыңыздаршы қанша болады сіздерден күтейін жауапты ең кіші бүтін шешімі қанша мына теңсіздіктің жауаптарыңызды күте тұрайын ең кіші қүші... оң ғон... оң деген сөз тұр ғой айтпақшы мына жерде оң бүтін шешімі бес дұрыс бес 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 болады Дұрыс, дұрыс айтастар. Ең кіші оң бүтін шешімі 5. Енді ең үлкен теріс бүтін шешіміше? Ең үлкен теріс бүтін шешімі минус үш жаңын қателесі қайтып жердіңіздер ұқсыздар мүні. Ең үлкен теріс бүтін шешімі минус үш. Еке қосындысы 2. Дұрыс, дұрыс айтып жасыздар. Жауаптары жауабы 2 бұл.